Ауғанстан халқы да Наурыз мейрамын тойлап жатыр. Бүгін бұл елде ресми қолданылатын парсы күнтізбесі бойынша жаңа жыл. Кабулдағы ұлық мерекені тойлауға мыңдаған адам жиналды. Қарапайым тұрғындар бибиле орталық алаңының шанын шығаруда. Ауғанстанда көктем мен жылдың басы осылайша дәстүрлі түрде кейіннен аталып өтеді. Наурыз мейрамы басқа елдердегі көршілес сияқты ең ежелгі мерекенің бірі. Бұл күні қақтығыс пен жарылыстан көз ашпайтын жергілікті тұрғындардың ең жүрек жарды тілегі бейбітшілік пен тыныштық.